18 қазан рухани келісім күні. Айтулы күн 1992 жылы Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен бекітілген болатын. Бұл күні Қазақстанда алғаш рет дүниежүзілік рухани келісім конгресі өткізілді. Оған қатысушылар манифест қабылдап, 18 қазанда рухани келісім күні деп жариялады. Айтулы датаға орай Семейде түрлі конфессия өкілдерінің қатысуымен спартакиада ұйымдастырылды. Спорттық шараның өтуіне қалалық ішкі саясат бөлімі, Салауат қоғамдық қоры мен діни мәселелерді зерттеу орталығы мұрындық болған. Көп ұлтты Қазақстанның рухани мәдениетін нығайту мәселесі мемлекет саясатының басты бағыттарының бірі. Бұл орайда діни бірлестіктер өкілдерінің арасындағы дәстүрлі спартакиада ұлтаралық және конфессияаралық келісімді нығайтуға бағытталған. Еліміздің тұрақтылығын, бейбітшілігін көзіміздің қарашығында сақтап келе жатырмыз. Сіздердің арқаларыңызда, еліміздің арқаңызда бір шаңырақтың астында тату-тәтті өмір сүрудеміз. Ең бастысы осы құндылықты біз әрқашанда мақтан тұтуымыз керекпіз. Және де тек қана осындай бір үлкен мінделерді жиналыстарда емес, сонымен қатар осындай спорттық жарыстарда бірлесіп ортаға көңілді сондай шараларды ұйымдастыруымыз қажет. Ең бастысы мен тілерім осы бүгінгі спартакиада өз мақсатына жетсін, мықтылар жетсін, бірақ ең бастысы достық жетсін дегенмен отыр. Діни бірлестіктер өкілдерінің арасындағы тұңғыш спорттық кездесу өткен жылы ұйымдастырылған болатын. Онда қатысушылар футбол алаңында бақ сынаған еді. Бұл жолы спорттық бағдарлама бірнеше кезеңді қамтыды. Олардың қатарында шағын футбол, асық ату, арқан тарту, жеңіл атлетика және әке, ана және мен сынды жарыстар мен байқаулар бар. Қатысушылар саны да биыл біршама артқан. Әрбір адам салауатты өмір сүру салтына сай денсаулықтың қадірі, онымен бірге отбасылық құндылық осы нәрселер насихатталуда. Бұл ісімізді біз ойлаймыз жылдан жылға үлкендей берсе екен, қанат жая берсе екен, бұдан да үлкен кең көлін өткізсек деген ойлы армандарымыз бар, мақсаттар бар. Сол мақсаттарға жете берсек, осында істер мен ойлаймын іс-шаралар жиі-жиі атқарылу керек. День духовного согласия, я понимаю, что рухани келісім күні баршамызға ортақ мереке. Себебі діндердің барлығы да бірдей, барлығымызда заң алдында теңбіз. Мұнда түрлі конфессиялардың өкілдері жиналып отыр. Бірлік бар жерде тірлік бар демекші, ынтымағы жарасқан елміз. Сондықтан бірлесіп күш сынасып жатырмыз. Арқан тарту бойынша бірінші орынды алып үлгердік. Спорттық додамыз тамаша өтіп жатыр. Спорттық шара Салауат қоғамдық қорының қолдауымен өткізілді. Оған облыстық діни мәселелерді зерттеу орталығының өкілдері арнайы шақырылды. Осы отбасылық эстафета деген әр ұлттың, әр дәстүрлі діннің өкілдері келіп бір жолға тұрып, бір сайыста ойнап, бір-бірін құдықтап, құшақтасып, әмбе бір-біріне жақсылықты, бір-біріне бір жылулық сезімін дартып жатқан бұл біздің мемлекетіміздің дұрыс саясатының нақты кепілі деп айтуға болады. Жатыр бұның барлығы міне басқа да дін өкілдерінің бір-бірінің түсінуі, татулығы, еліміздің, қаламыздың бейбітшілігі, тыныштығы, осының барлығы міне біздің еліміздің дамуына үлесін қосып жатыр. Спартакиадада жиыны 6 команда сынға түсті. Оның қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер диплом және бағалы сыйлықтармен марапатталатын болады. Гүлназ Қаукен, Нұрқалелов, Семей телеарнасы.